Елімізде электр қуатының тарифтері арзандайды, энергияның бағасы бүкіл аймақта бірдей болады. Бұл саладағы тың жаңашылдық нұрлы жол бағдарламасының аясында енгізілмек. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте энергетика министрлігінің департаменті директоры Бауыржан Сәрсенов осылай деп мәлімдеді. Айтуынша, бірыңғай сатып алу жүйесін енгізсек, тұтынушылар өз қаражатын үнемдей алады. Бүгінде энергия сақтау мен энергиямен қамтамасыз ету компанияларын біріктіру қаралып жатыр. Олай болатын болса, өндіріс ошақтары үстеме қосу мүмкіндігінен айырылады. Тариф, который существует. Бүгінгі тарифтер қалай жасалады? Әр компания үстеме қосады. Мысалы, электр энергиясын өндірушілер бір бағамен сатады. Электр қуатын ұлттық электр желілері бойынша тарататын ұйымдар үстінен ақша қосады. Ол КИКОК акционерлік қоғамының тарифі. Бұдан бөлек электр желілерін үлестіретін компаниялар бағасын көтереді. Электрмен қамтамасыз ететін ұйымдар да бар.